ресей украинада тыныштық режимін жариялады бірнеше күнге жоспарланған режим гуманитарлық дәліз ұйымдастыру үшін қажет осы уақыт ішінде мариуполь және волноваха қалаларынан тұрғындар эвакуациялануы тиіс ал қалада қалу туралы шешім қабылдағандарға гуманитарлық жүк жеткізіледі алайда тараптар тыныштық режимін бұзды деп бірін бірі айыптап үлгерді тақырыпты әріптесім жұлдыз атагелдіден білейік гуманитарлық дәліз ашу туралы шешім екі күн бұрын украина мен ресей делегациялары арасында өткен келіссөздердің екінші кезеңінде қабылданған халықты көшіру жұмыстары муниципалдық автобустарға жүктелді таңғы 9 бен күндізгі төрт аралығында тұрғындар жеке көлікпен де жолға шыға алады гуманитарлық дәліз бағытынан ауытқуға қатаң тыйым салынады украина билігі мариупольден гуманитарлық дәліз арқылы 200 мыңнан аса адам ал волноваха қаласынан 15 мың адам эвакуациялану тиіс екенін хабарлады олардың барлығы запарожьеге жеткіз деді бұдан бөлік дәліз арқылы аталған елді мекендерге гуманитарлық жүктер тасымалданады оқ атпау тәртібінің сақталуын халықаралық қызыл крест ұйымы қамтамасыз етеді сегодня 5 марта... бүгін мәскеу уақытымен таңғы оннан бастап ресей тарабы оқ атпау тәртібін жариялады осыған сәйкес мариупль мен Вална Вахадан бейбіт тұрғындардың эвакуациясы үшін гуманитарлық дәліздер ашылды оның бағдары украина жағымен алдын ала келісілген десе де өзін өзі жариялаған донецк халық республикасының басшысы денис пушилин гуманитарлық дәліздің жұмыс істемей тұрғанын хабарлады себебі мариупольден бүгін ешкім шыққан жоқ дейді украин үкіметі бұған ресей тарабын кінәлап отыр Режиму Біздің жауынгерлерден ресей әскері оға ату тәртібін пайдаланып алға қарай жылжып барат деген хабар келіп түсіп жатыр ол бағдар бойынша әскер қозғалмау керек дәліз бейбіт тұрғындарды эвакуациялап қалада қалған басқа азаматтарға гуманитарлық жүк жеткізу үшін пайдаланылуы тиіс жалпы біркен ұлттар ұйымының мәлімдеуінше шиеленіс басталғалы украинадан бір миллион екі жүз мың адам жан жаққа босып кеткен олардың жартысына жуығы балалар сарапшылардың пайымдауынша жақын күндері елден қоныс аударғандар саны төрт миллионға жетуі мүмкін владимир зеленский кезекті үндеуінде украинадан кеткендердің барлығы жақын арада үйлеріне қайта оралатынына сөз берді жұлдыз атагелдиева вероника баярова саят башимов хабар жиырма төрт